Студенттік іс-шараларға белсенді қатысудамын. Мен сабақты озат оқимын. Менің өмірлік ұстанымым: кітап – ең сабырлы ұстаз. Мен кітап оқу арқылы өз білімімді жетілдіремін. Аймақаралық, облыстық, республикалық, халықаралық олимпиадалар мен конкурстарының жеңімпазымын. 2020 жылғы 5-6 сынып оқушыларына арналған республикалық пән олимпиадасының облыстық кезеңінің үшінші орын иегерімін. «Мың бала» ұлттық зияткерлік олимпиадасының жеңімпазы атандым. «Тәуелсіздік ұланы» конкурсының қатысушысымын. Осы конкурсқа сәттілік тілеп, мені қолдауларыңызды сұраймын.